Арнайы макарон тағамын әзірлеп жатыр. Сонау Сарыағаш қаласынан Еламанов Жандос мырза келіп отыр. Иә, бұл тағамды жасаудағы Қуырып, суын құйып қойғам. Енді бұны демдеп, бір 20 минуттан кейін дайын болады. 20 минуттан кейін. Иә, құрметті көрермендер, тағамымыз дайын болам дегенше, арнайы біздің екінші айдарымызға көшпекшіміз. Екінші айдарымыз бұл жерде арнайы жаттығулар. Сәлеметсіздер ма? Біздің келесі жаттығуымыз оң аяқтың күшімен сол аяқтың күшін өте қатты қажет ететін жаттығу. Сонымен, бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, Жерде екі. Аяқтың қатысы не сонда? Аяқ, мен түртіп тұрған жоқпын ба? Аяқ ұстап тұр ғой мені мына жерде. Көрдіңіз ба, сондай жаттығу. Иә, керемет. Өте денсаулықтарыңызға пайдалы. Иә, құрметті көрермендер, бізбен бірге болыңыздар, қазір жарнама. Осы жер маған ыңғайлы сияқты. Осы жерде ұзақ тұрақтайтын сияқты. Доместос микробтардың бәрін жояды. Ой, мен қуып жатыр ау деймін. Кетейін мен.